Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Еурокомиссияның экс-төрағасы Жозе Мануэль Барозуды қабылдап, халықтар арасындағы достық пен бейбітшілікті нығайтуға қосқан үлесі үшін достық орденімен марапаттады. Мемлекет басшысы Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы байланысты күшейгенін атап өтті. Барозудың басқару кезінде тауар айналым 10 есе артқан. Бұдан бөлек көптеген келісімшарттарға қол жеткізілді. Because while president of the European Commission, Еурокомиссияның төрағасы ретінде мен Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға күш салдым. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Мұндай достық қатынастың өрбуіне Нұрсұлтан Назарбаевтың да рөлі маңызды. Еуроодақ пен Қазақстан арасындағы байланысты дамытудағы еңбекті жоғары бағалаған үшін Назарбаевқа алғысым шексіз.